Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Аян KZ. Бүгінгі біздің қонақта Мадияр Пернебай. И сәлем, достар. Бүгін біз сіздермен бірге Whisper Challenge деген ойын ойнайтын боламыз. Ол ойынды көбілеріңіз білетін шығарсыздар енді. Қандай ойын екен? Мысалы, қазір біз екеуміз сурф ойнаймыз. Сол кезде сурф ойнасам, мысалы, мен ұттым, ал Мадияр ұтылып қалды. Сосын Мадияр құлағына наушник киеді, мен оған бір сөз жаздырамын. Мен ол сөзді айтам, айтам, и ол сол сөзді ауызбен оқып айтады да, енді мен не айтқанымды деді. Кейін барып тапса ұтады, таппаса енді айтады, жалғастыра береміз. Енді кеттік, жүріңіз, бастаймыз. Кел, сурф бастайық. Сулифа, сулифа. Ой, ё-моё. Кимейді осы уақытқа ше. Эссе. Тезек. Эссе. Эссе. Әйнек. Эссе. Әже. Эссе. Әтеш. Эссе. Әтеш. Эссе. Әне. Эссе. Эссе. Әже. Эссе. Әш. Эссе. Тәш. Эссе. Эссе. Қарасайшы, аузыма қараса, аузыма. Эссе. Не? Эссе. Тіс. Эссе. Эссе. Тыс. Эссе. Эссе. Әжім. Эссе. Эссе. Жазасыңдар ма? Қазақ тілде эссе. Сыз. Эссе. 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 Жазу. Эссе. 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 Сам. Эссе. Ойбай! Ойнамай. Эссе. Эссе. Эс. Эссе. Эссе, эссе. Эссе. Эс. Эссе. Не ол, не ол? Эссе ғой, эссе. Эссе. Дым сұрақ келтіріп берші. Бүйтіп қазақ тілін жазасың, эссе. Бүйтіп жазу. Эссе. Қалам. Жоқ, эссе. Қандаш. Эссе. Істе. Эссе. Эссе, эссе. Эссе. Бұл басқа сөз. Қасық. Қасық. Қасық болғаннан бері неме болып отыр? Жоқ, басқа сөз айттың сен, таба алмадым. Тым түсінбей жатыр ғой. Жазуды көрсете бересің. Енді мен қоятын болам, мен қиынырақ қоймасам. Ойлам, мұны қандай ойнауға болады? Ламбада. Ламбада. Кітап? Ламбада. Ламбада. Шатастырмай отыршы. Ламбада. Кітап? Ламбада. Неме? Ламбада. Ламбада? Иә, қалай табады? Иә, иә. Бірден болды ғой, ой. Маған жаман қиын ғой, мен білемін осыны. Ла ла ламбада. Құлама, бүйтіп алайыншы. Немен ол? Қазір қосылсын. Давай, қазір. Бум конкремейс. Айбай. Давай, айта бер. Так. Энциклопедия. Тастанбас. Энциклопедия. Сөйлеп. Энциклопедия. Тас. Жоқ, басын ашып айтайыншы. Айбек. Әңгіме. Айбек. Әтеш. Айбек. Әмен. Айбек. Әмен. Айбек. Америка. Айбек. Айбек, ше, Айбек. Айбек білмей қалдың ба не? Айбекті білмейсің ба? Білмейсің ба ше? Дұрыс алған жоқ қой, естіп. Білмейсің ба, иә ма жоқ па? Айбекті білесің ба? Айбек, Айбек. Айбек. Әмен, әмен, әмен. Йо, айтсайшы. Айтадым ғой Айбек деп. Неме қатты айтып жатырсың не? Бум бам бам. Иә, дәл өзі. Айбек. Әмен. Айбек. Не болды қатты Айбек? Дұрыс таптың. Пойдем пообщаемся в туалет. Айбек. Айбек? Иә. Аха. Ә деген сөз естіп отырмын ғой. Әтеш деп ойлап тұр ғой. Мына қоясың бұл өлеңді. Жылында қиын нәрсе қоймасам. Камераны алып аяқ. Де. Давай. Давай баста. Мадияр. Мади. Мади. Батыр. Мади, Мади. Мади. Мадияр. Мади. Манч. Өтірік істемеші, өтірік істемеші. Мади, Мади. Маска. Мади. А? Мади. Маныр. Мади. Маматыр. Мади. А? Мади. Батыр. Мади. Қалай? Мама. Мади. Мама тұр. Мади. Батыр. Мади. Батыр. Мади. Батыр. Мади. Батыр. Мади. Қалай? Мади. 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 Батыр. Жоқ, Мади. Мады. Мади. Мади. Сен мады, мады деп жатырсың ба? Иә. Иға ұқсамайды ғой, ый деп жатырсың ғой. Әдейі специально жатырмын ғой, тауып болмайды ғой. Қазір онда мен де саған қиын сөз қоймасам. Мен тауып аламын мен по-любому. Мен кіммін? Аян KZ. Water butterfly challenge. Қандай өлең бар? Қандай өлең бар? Қандай өлең қойсайшы. Ұтып аламын ба мен? А, мына өлең. Давай, қойсай болды. Жаңа өлең, Бангаранг. Біреу құлағым жарып өлтірді ғой осы өлең ше. Омофос, омофос. My my god. Әңгіме? My my god. Oh my god. Опа-қандасы? Oh my god. Oh my god. Жоқ. Oh my god деген туралы. Сен білесің бе? А, тоқтай тұр, тоқтай тұр. Еу, еу, еу. Кен. Қалай? Кенін. Кенін? Жоқ. Кенін. Кемпір? Кенін. Кенін? Иә, дұрыс. Кемпір? Дұрыс қой, еу. А? Дұрыс. Неме? Дұрыс. Неме дұрыс? Дұрыс таптың. Неме? Қандай сөз еді? Кенін деген сөз еді. А, қайдан білесің? Иә демейсің бе? Жоқ, мен сөйтсем де тағы да қайта сол сөзді айтамын, ойлап қалғанмын. Не бар, не бар, не бар? Не бар? Алма? Пысай. Әңгіме? Пысай. Жоқ, оны айтпай ақ қой, басқа сөз. Не бар, не бар, не бар? Не бар, не бар, не бар, не бар? Фото. Сағат. Тіс? Сағат. Сағат. Не ол? Сағат. Не ол? Сағат. Сурет? Сағат. Қан? Сағат. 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 Не ол? Сағат. Не ол? Сағат. Не ол? Сағат. Аян. Сағат. Нал. Сағат. Не ол? Сағат. Сағат, сағат. Рамка. Сағат. Тәс. Сағат. Ей! Сағат. Не ол? Сағат. Не ол? Сағат. Сағат. Таумайтын сияқтымын. Сағат. Басқасын айтшы. Сағат. Сөз. Сағат. О. Сағат. Алло. Сағат. Алло. Сағат. Айтсай. Айтсай. Сағат. Соң. Сағат. Соғып. Сағат. Сос. Сағат. Сағат. Әлі. Сағат. Жақ қиын ғой ше, түсінбей жатырмын ғой. Өлең дауыстарын өлең бітіп қалды. Өлең құртата шығар бәрін. Бүйтіп айтар, соңында айтар, деп отырсың, түсінбей жатырмын не екенін. Бәрі де тауып аламын ғой. Зайна, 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 мына. Қазір Мадияр соңғы сөзін ғой, сосын бес қоямын. Сағат. Не? Сағат. Шаш. Сағат. Жаңғақ. Сағат. Жайлы. Сағат. Не ол? Сағат. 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 Шаш. Сағат. Қайру. Қайру. Сағат. Құлақ. Сағат. Сағат. Сағат, сағат, сағат. Кес. Сағат. Кесу. Сағат. Кесу. Сағат. Қырқу. Сағат. Айыру. Сағат. Жұлып алу. Сағат. Деме, айтса. Сағат. Сағат деймін. Тас. Сағат деймін. Сағат деймін. Жем. Сағат деймін. Деуді. Сен нормально айтшы. Сен бүйтасың. Деп жатсың. Сағат. Сағат. Жаңға. Сағат. Жа. Сағат. Жа. Сағат. Не ол, не ол? Сағат. Сен тілің қорқытады бәрі ше. Сағат. Жаңға. Сағат. Сағат. Иә. Это соңғы деп жатқан түсінбей жатыр ғой, ё-моё. Сен соңғы әріпті жеп қойыпсың. Соңғы сөзбен қайда жеп қойдың? Тіл қоймай. Иә, жоқ, білемін ғой, көрсетпей жатсың ғой, соңғы әріпті қараңыздар, мен қойып беремін. Жанды сөз. На. Зайна, зайна, на, на. На. Қорқақ. На. Қара. Таумайды. На. На. Саға. На. Қақа. На. Баба. На. Бала. На. Жоға. На. На. Жаға. На. Жаға. На. Я. На. Я. На. Басың сия. Нан. А, бала. Жоқ, нан деп нан. Шағала. На, на. На. Аға. На. Таға. Иә, таға. Жоқ. Таға? Жоқ, на. А? На. На. Кола. На. На. Таға. На. Маға. На. Папа. Е, бопты, нан. Шипопел. Нан. А? Нан. Нан. Сағат. Нан. Не? Нан. Не, дұрыстап айтшы. Кәміл, аузың дұрыстап айт. Нан. Әріптер дұрыстап айт деймін. Н, а, н. Жа, н. Нан. Жау. Нан. Шал. Нан. Шал. Жоқ, шал емес, нан. Нан. Қалай? Нан. Шол. Жейсің ғой постоянно, нан. Сопа седан. Сопа седан, иә. А? Нан. Тар. Нан. Тарас. Ойбай, нан деп нан. А? Нан. Ұйқы. Е, нан. А? Нан. Сағат. Жоқ, нан. Кола. Я саған кола. Нан. Кола ма? Жоқ. А? Нан. Сағат. Ой, ой, сағат айта бермес. Сағат, аға, аға. Нан. А? Нан. Нан. Булка. Түнгі сағат 12-де. Нан. Иә, иә, иә. Енді видеомыз аяқтауға тура келеді. Егер де сіздерге видео ұнаса, лайк басыңыздар және де комментарий қалдырыңыздар. Сау болыңыздар, достар.